Бірге атап өтуім, ұшып келуім заңдылық. Сол себептен араға уақыт салып, Алматыдағы концертінен кейін сіздермен қайта жүздескеніме, туған елде сіздердің нұрлы жүздеріңізді көргеніме өте қуаныштымын. Әнімді бастамастан бұрын, құрметті достар, бір күн ғана бұрын елімізде орын алған қайғылы жағдайды естідіңіздер. Сол себептен қазір түк болмағандай уәде еттім ғой деп келіп, түк болмағандай әнімді бастап кетсем, менің ойымша, ол дұрыс болмайды. Сол себептен басты келгендегі мақсатым сіздермен амандасу. Енді әнге көшпестен бұрын өзіміздің бауырларымыздың жаны жәннатта болсын деп бір минут үнсіздік жариялайық.